Қарағанды Балқаш аралығында жыр болған автобанның екі жолағы шілденің ортасында ашылады. Жобаға жауапты компания өкілдері осылай деп мәлімдеді. Қалған бөлігі жыл соңында аяқталады. 2019 жылы басталған құрылыстың қазір 50% ғана біткен. Қарағанды мен Балқаштың арасындағы автобанның құрылысы қайта жанданды. Бұл учаскеде соңғы 6 ай бойы жұмыс тоқтап тұрған. Міндетін дұрыс атқармаға мердігер шеттетіліп, қазір оның орнына басқа компания келді. Олар алғашқы аптаның өзінде 12 шақырым асфальт төсеп үлгерген. Осылайша жұмысқа кіріскен түрік компаниясы жыр болған 360 шақырым жолды жыл соңына дейін аяқтауға бекініп отыр. Қазір олар қолдарындағы барлық техника мен адам күшін осы аралықтағы 4 учаскеге жұмылдырған. Өзіміздің ресурстармен, өзіміздің күшпен, фирманың күшімен салып отыр. Әлі финансирование болған жоқ, бірақ осы 1-2 күнде шешіледі деген ақпарат бар. Июльдің 15-іне дейін пландап отырмыз. Бір полоса беруге, бір движение по одной полосе, бір полосамен. А осы сезон, строительный сезон аяғына дейін уже 4 полоса, осы 2 полоса получается. Ну енді былай қарасаңыз, бұл енді движение по одному направлению, екі направлениемен уже біз береміз движение. Жылдың аяғына дейін. Жобаның әу бастағы құны 248 миллиард теңге. Алайда соңғы 3-4 жылда құрылыс материалдарының құны 30% өскен. Соған орай құжатқа түзетулер енгізіліп, қосымша қаражат бөлінетін болды. Ал бұған дейін жұмысына жауапсыз қараған мердігер жазаға тартылады. Мердігердің жаңағы қателік кемшіліктерінің кесірінен осы болған. Бірақ енді айтып отыр, одан 50 миллионнан астам оларға жаза жаңағыдай айыппұл төлеу міндеттелген екен, оны қадағалау керек соңына дейін. Сол екіншісі, мынау негізі субподрядчиктер, подрядчиктан жаңағы қаражат алған кезде 56 күнге дейін созылып кетеді екен. Бұл да енді қиындық тудырады. Сол сұрақтарды көтердік. Бұдан былай жұмыс барысын облыстық қоғамдық кеңес мүшелері бақылайтын болады. Ал сапасын жол сапа мамандары тексереді. Жоба 2023 жылдың 42 айында түгел аяқталуы тиіс. Ардақ Асылханұлы, Зарина Зулпухар, Хабар 24, Қарағанды облысынан.